Фатима Хатай, Бауыржан Момышұлы. Аға, саған білмеймін не айтатынымды, қайғыңнан білмеймін байқаймын. Көңілдегі ой көмейге кептелді де, түрмесіне кеудемді қайтарым. Қайтерімді, білмеймін не айтарымды, жасқануды білмеушем жалтарым. Неге көңіл білмеймін аңтарым. Ақ тұлпарым бар еді саған деген, алып ұшпай ол неге қаңтарым. Сен зәру емессің ғой құрметке, сырлы аяқтың сыны жоқ сыры кеткен. Оңға емес орамал жолға шарап, сый тартуда атамыз ірметкен. Тартар сен өзіне болмағансың, белгілі ғой қасыңа жоламасың. Ақ сұңқарым бар еді ұшпай қойды, алсамдағы басынан томағасың. Қылышымды суырып қынағым, қыл қапқан жүзін көріп жыладым. Жетімдердің кегімен жесірлердің суарымен суалған бұлағынан. Қайрап едім зауалдың шарығынан, қақтап едім қанмайдан жалығынан. Қынабына оны да жастырдым мен, керек болып жүрердің халығыма. Қынабына сап қойдым өкпенен, оның несін жастырам бүгін сенен. Саған аға сақталған бір сый бар ау, назарына ешкімнің ілікпеген. Алдында алмас емес жалтылдаған, бір сый бар аға саған тартылмаған. Ұрпақтар аңыз етіп айта жүрер, сидан да оны сияқтықтан қылмаған. Қандай сый тартсам екен аға саған, білмеймін жараспай ма жараса ма. Ешбір сый табылмасам аға саған, әппақ тонның атамның тәберегін, жүзге келде барқын жаба салам. Қасым Аманжолов, Бауыржан. Бір дауыл сапырдай өрттеңіз. Теңсетті темір топан дүние жүзін бетіне туған жердің өшпестей қып. Ер жазды өз қанымен жүргенізін. Нақ сол бет естідім мен ертеден. Атағы атын алып келді бұрын, үстінде туған елдің тұрды толқып. Бауыржан Момышұлы деген бұрын. Ақынның ақ сұңқардай жүрегі бар. Алқынның бір көрге болып құмар, көктемде күркіреген күн даусын. Жер естіп желкілдеген күрен тұзар, қалмайдан қаталатып сөйлегенде. Кез болдым жалтылдаған екі көлге, көл емес көздер ғой бар Бауыржанның, елестің мың көрінен бір көргенге. Бойы бар бізден көрінген. Тіп-тіп боп абырой тұрған тіреп, топ жара көрінсін деп екі еғы туған ел жаратыпты оны ререк. Ойы бар бірде дауыл бірде жалыз. Теңіздей тебіренткен терең жанын, алғандай бойға жиып бар қуатын, кешегі өзі кешкен оқы. Кейде ол көк сіңсірлі генералдай, кейде ол күй көңілді ақынжандай. Өмірдің мол шетінен бұл шетіне өресі өрен ойдың тартылғандай. Жанықпас, жұмбақ емес бір жасырын, айтады ол тікке қарап жұртқа сырын. Жаратпас жамап жасқап жұрт естісін, салады өз екен сөз асылын. Ойы бар қиялының қанатында, адаспас апарат салсаң бір тылға. Бір дәурен күліп ойнап отырғаны, далтында екі көз қасалында. Ақырым, Бауыржанның еді қалқым, алып ұш ақын жүрек ердің даңқын. Келешек келе жатыр көрерінде тік басып туған жерде жүрген қалқым. Ағамыз атағына асқартау тең, жау келсе жау ете жау тең. Емендей ерексер сұрапымен басымен болтты жайпап біздің баукер. Әбіт Мұханов, Бауыржан. Қазақтың саналы ер еркегі де, жігіттің қыз-қызғар көркемі де. Бауыржан Момышұлы жер жүзінде, тарапты барлық елге ертегі olur. Барсам да қай континент қайыр алған. Заманнан ас хабары бар адамдар. Білмейтін Бауыржанды жан көрген жоқ. Мен қуанамын тыңданамын. Айтайын, ең алдымен қуанышты. Қазақта ұл туғанымен талай күшті. Жер жүзін тамсандырып Бауыржанды. Есім қайсысының қатысты. Ауылдың қалды көп аумағында Бауыржан Катюшадай лауладыlar. Өтеді фашистерді сондықтан да таниды досы түгілі жаужанды. Айтайын таңданудың ені жай, ұшқаны атақтан көрген сай. Келтірем көз алдыма Бауыржанды, кәдімгі жақсы адамды қарапайым. Білемін, бұл жігітті ертегімнен, қаттыны нелер керім ертегімнен. Шықты бұл қылыш болып майылмайтын, советтік армияның марттерінен. Шықты да жалаң қағып тұрды сапқа, отандық ұлы соғыс қызған шаққа. Ақылы, қимылы мен қайратымен өзіне ие болды берген атқа.